Армысыздар, Алау телеарнасында жаңалықтар ақпараттық бағдарламасы студияда Мұхтагүл Тажмұханова. Қостанай автотранс компаниясы нөмірі 2-ші, 7-ші және 10-ші автобус маршруттарына қызмет көрсетуден бас тартты. Басқа тасымалдаушы осы бағыттарды өз мойнына алды. Бүгінде бастап аталған маршруттардың қозғалысы қалпына келтіріле бастады. Резервте тұрған және жөнделген көліктер жолға шықты. Қосымша автобустар мәселесі шешілген болса, ал жүргізушілердің жетіспеушілігі әлі де өзекті. Қостанайдың автобус бағыттарына осы күннен бастап бір компания қызмет көрсетуден бас тартты. Қостанай автотранс қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөліміне ресми хат жолдады. Онда компания директоры тасымалдау келісім шартын бұзуды сұрап, себебін түсіндірген. Кәсіпорынның жолаушыларды тұрақты тасымалдауды ұйымдастыру бойынша келісім шарт міндеттемелерін орындауға мүмкіндік бермейтін күрделі қаржылық жағдайға байланысты сізден келісім шартты бұзып, міндеттемелерден босатуыңызды сұраймын. Қолайсыздықтар үшін қала тұрғындардан кешірім сұраймыз, делінген хатта. Нөмірі 2-ші, 7-ші және 13-ші маршруттарда пайдаланатын қостанайлықтар қиындықтарға тап болуы мүмкін. Бұл Қостанай автотранс қызмет еткен бағыттар. Бұрынғы компанияның міндеттемелерін қаладағы тағы бір танымал тасымалдаушы Брунер жеке кәсіпкерлігі өз мойнына алды. Оның директоры бұған олардың мүмкіндіктері мен техникалары бар екенін жеткізді. Бізде резервте техника бар, ол қоймада болды. Қазір біз оларды іске қосамыз. Біздің маршруттар толықтай жұмыс істейді. Күн өткен сайын Қостанай қаласының тұрғындарын жұмыстың жақсы жаратынына сендіргіміз келеді. Барған сайын автобустар көбірек болады. Жұмыс істеу керек. Біз бәріміз бір қалада тұрамыз, дейді компания директоры Александр Брунер. Енді нөмірі 2-ші және 7-ші маршруттарда 2 автобус, ал 13-ші маршрутта 6 көлік жүреді. Брунер жеке кәсіпкерлігінің директоры жақын арада осы бағыттардағы қозғалысты толығымен қалпына келтіруді жоспарлап отыр. Ертең қалаға жөндеуден өткен автобустар шығарылады. Бұл арада автобустарды күтудің орташа уақыты директордың айтуынша жарты сағат. Бірақ 7-ші маршрутқа келетін болсақ, жағдай бұрынғыдай. Иесіз қалған маршрутты қалпына келтіру қиын. Енді күн сайын 2 автобус жүретін болады. Біз барлық жерде кесте туралы хабарландырулар орналастырдық. Әзірге тек 2 автобус жеткізуге мүмкіндігіміз бар. Өйткені бұл кәсіпорын үшін өте тиімсіз және қиын. Егер тағы біз 2 автобусты жолға шығарсақ, бізге тіпті қиын болады, дейді Александр Брунер. Жаңа бағыттар үшін қосымша жауапкершілік аясында тағы бір проблема бұл қызметкерлер. Қостанай бойынша 200 автобус жүргізушісі жетпейді. Адамдардың жетіспеушілігіне көбінесе жалақының төмендігі себеп. Жолаушылар легі азайды, қозғалыс кестесі өзгерді. Енді өз бағыттарына нұқсан келтірмеу үшін тасымал 2-ші, 7-ші және 13-ші автобустарға жүргізушілерді 2 ауысыммен жіберуге мәжбүр. Олар аз демалады және ауысым көп болады. Бірақ олар мұндай жұмыс режимін ақшалай сыйлықпен өтеуге уәде береді. Жүргізушілер енді көп жұмыс істейтін болғандықтан компания жалақыны көтеруге қаражат іздейді. Алдағы уақытта біз оларға жақсы жалақы тағайындаймыз. Сондықтан айналым болмасын, адамдар жұмыс істесін, адамдар жұмысқа қуана келуі керек, дейді Александр Брунер. Жаңа маршруттарға қызмет көрсету үшін Брунер компаниясы әкімдікпен алдын ала келісімге қол қойды. Ол пандемия жойылғанға дейін жұмыс істейді деп күтілуде. Осыдан кейін барлық тасымалдаушылар арасында нөмірі 2-ші, 7-ші және 13-ші маршруттар бойынша тендер өткізіледі. Осы бағыттарға қызмет көрсету өзгеруі мүмкін. Қостанай облысы көктемгі ықтимал су тасқынына дайындықты бастап кетті. Төтенше жағдайлар қызметкерлері бүкіл аймақ бойынша жеке үйлердің тұрғындарын аралау үшін және қар тазалауға жеке құрамнан 3000 адамды тартады. 5-ші наурызға дейін су тасқыны болуы мүмкін елді мекендерден қарды арнайы полигондарға шығарып, содан кейін олар суару арықтары мен су өткізгіштерді тазартуды бастайды деп жоспарлануда. Төтенше жағдайлар басқармасының қызметкерлері еріктілермен бірге тағы да жеке үйлерге рейдке шықты. Бірақ бұл жолы себеп түтін датчиктерін орнату емес, көктемгі су тасқынына дайындық. Адамдарға жадынамалар беріліп, су басу қаупі кезінде қалай әрекет ету керектігі туралы ескертеді. Үйдің үйлерін табу әрдайым мүмкін бола бермейтіндіктен пошта жәшіктерінде ережелер жазылған үнпарақтар таратылды. Дегенмен кейбір үй иелерімен тілдесудің орайы келді. Су тасқыны орын алған жағдайда теледидар мен барлық жарықтарды сөндіріп, барлық құжаттарды жинап басқа жерге көшіру керек. Қостанайда эвакуациялау пункттер ретінде мектептер, қонақ үйлер мен үкіметтік емес ұйымдардың ғимараттары арасында 4 орын таңдалды. Онда егер қажет болса 300 адамға дейін сияды. Бірақ төтенше жағдайлар бөлімінің қызметкерлері бұл экстремалды жағдайға тап болмаймыз деп үміттенеді. Сондықтан олар алдын алу шараларын алдын ала жүргізеді. Олар су басуға бейім жерлерден қарды шығаруды ұйымдастырады. Колесное ряды шағын ауданының Дружба кенті мен 2-ші Қостанайда су басу қаупі бар. Мердігерлік ұйымдар қарды шығарады. Бұл іске бір мекемеден 40 техника қатысады, дейді төтенше жағдайлар басқармасы бастығының орынбасары Аслан Махмутов. Төтенше жағдайлар қызметкерлері жыл сайын бүкіл аймақта
осында жұмыстар жүргізет. Нәтижесінде олардың айтуынша 2018-2019 жылдары айтарлықтай су тасқыны болған жоқ. Өткен жылы Қарасу ауданында тек бір жағдай тіркелді. Оған табиғи фактор әсер еткен. Қатты жел және судың көтерілуіне алып келген жоғары толқындар. Енді қызметкерлер мердігерлермен бірге елді мекендерден арнайы қоқыс полигондарына қарсы шығаруда. 15-тен астам техника жұмыс істейді. Жүк тиегіштер, грейдерлер, КамАЗ-дар. Қазір бұл көшеде 30-ға жуық адам жұмыс істеуде. Біз жауған қарды шығарып жатырмыз, дейді Капитал Групп Союз серіктестігінің шебері Қайырбек Мусин. Барлығы облыстың тұрғындары арасында қарды тазартуға және рейдтік шараларды жүргізуде төтенше жағдайларды жою қызметінің жеке құрамынан 3000 адам қатысады. Олар бұл жұмысты 5 наурызға дейін жүргізеді. Бастапқыда тұрғын үй секторының аумағы тазартылады, содан кейін қызметкерлер суару арықтары мен су өткізгіштерді тазартуға кіріседі. Қостанай облысында қалалар мен аудан әкімдерінің тұрғындармен кездесулері жалғасуда. Бірақ коронавирустық шектеулерге байланысты олардың барлығы онлайн режимінде өткізіледі. Сонымен қатар әкімдер қашықтан сұрақтарға қабылдайды. Әулекөл ауданының тұрғындары негізінен мектептер мен жолдарды жөндеуге, үйлерді табиғи газбен қамтамасыз етілуге және азық-түлік бағаларын реттеуге қатысты сұрақтар қойды. Әулекөл ауданының әкімі халықпен есеп беру кездесуінде негізгі көрсеткіштер туралы айтты. Аграрлық салада өткен жыл Әулекөл тұрғындары үшін сәтті болған. Тағы бір маңызды бағыт бұл өнеркәсіп. Ерлан Теменов басымдық беріліп жатқан екі жобаның атын атады. Бұл Көктал боксит кен орнында қуаты жылына 1 миллион тонна алюминий тотығын өндіретін зауыттың құрылысы. Бұрғылау жұмыстарын жүргізуге лицензия алынды. Геобайт инфосеріктестігімен геологиялық барлау жұмыстарын жүргізуге келісім жасалды. 7-8 жылдың ішінде 1000-нан астам жұмыс орны құрылады. Құшмұрын кентінің жанындағы Приозерная боксит кен орнында Silver Corporation серіктестігі 150-ден астам жұмыс орнын құра отырып, сазбалшылық зауытының құрылысын жоспарлап отыр. Жер қойнауын пайдалануға келісім шарт алынды. Жер пайдалану құқығын алу бойынша жұмыс жүргізілуде, дейді аудан әкімі Ерлан Теменов. Өткен жылы аудан әкімінің айтуынша Әулекөл ауылында ұзындығы 28 шақырым болатын газ тарату желілерінің құрылысы 1,5 миллиард теңгеге аяқталды. Енді облыс тұрғындарының 43% табиғи газбен қамтылмақ. Құны 4 миллиард теңгені құрайтын Черниговка ауылын қосу мен Әулекөл ауылынан Құсмұрын ауылына дейін газ құбырының құрылысы жалғасуда. Қазірдің өзінде 678 миллион теңге жұмсалған. Тағы 778 миллион осы жылға жоспарланды. Құсмұрын елді мекеніндегі газ тарату желілерінің құрылысына жобалық сметалық құжаттама жасалды. Құрылыс жұмыстары 2022-2023 жылдарға жоспарланған. Сонымен қатар Әулекөл ауылынан Диевке ауылына Новоселовка ауылын қосып газ құбырын салу үшін жобалық сметалық құжаттама әзірленуде. Құрылыс монтаждау жұмыстары қаражат 2023 жылға қарастырылған, дейді аудан әкімі. Айта кетсе, көгілдір отын және оған қосылу мәселесі онлайн кездесуде ең көп сұралған мәселелердің біріне айналды. Бірақ олардың барлығы жоғарыда аталған ауылдар мен жобаларға қатысты. Аманқарағай ауылының тұрғындары өз кезегінде орыс тілді мектепте жөндеу жүргізілмей деген сұрақ қойды. Әкім иә деп жауап берді. 424 миллион теңгенің жобалық сметалық құжаттары дайын. Енді қаржыны бөлуді күтіп отыр. Сосновка ауылының мұғалімі спорт жабдықтарын сатып алуға ақша бөлмені ме деп сұрайды. Ерлан Теменов қаражат бөлінгендіктен спорт жабдықтары болады деп жауап береді. Первомайска ауылының тұрғындары Лаврентьевкаға баратын жолды жөндеп беруін сұрайды. Тұрғындар жөндеу жұмыстары басталғанын алға тартты. Әкім оларды аяқтаймыз деп уәде берді. Жобалық сметалық құжаттама 27 шақырымға жасалды. 390 миллион теңге қажет. Бұл қаржыда бюджеттен күтілуде. Өзге ауылдан келгендерде ауылдарының ішіндегі жолдардан қашан қалпына келтірілетінін сұрады. Әкім аудан орталығы мен тірек ауылдардың жолдары басымдыққа ие екенін атап өтті. Қостанайдағы үйлердің маңында орналасқан дүкендердің үйлері кәсіптері құрдымға кесеме деп алаңдайды. Мәселе мынада. 1 шілдеден бастап олар барлық сатылған өнімдерге арнайы құжат рәсімдеуі керек. Ол үшін сатып алушы макарон өнімдерін немесе өсімдік майын сатып алғанда сатушыға өзінің жеке деректерімен сәйкестендіру нөмірін ұсынуы тиіс. Кәсіпкерлер егер жаңашылдық енгізілсе жабылып қалатындарын алға тартты. Өткен жылдың қараша айынан бастап Қазақстанда тауарларға жөнелту шот фактураларын ресімдейтін пилоттық жоба басталды. 1 шілдеден бастап бұл жаңашылдық сауда саттықпен айналысатындардың барлығына, оның ішінде бұған дейін дайын емеспіз деп отырған шағын дүкендерге де міндетті болады. Өйткені қазір өнімді сату үшін олар шот фактура дайындау керек.
Ал бұл үшін кассир сатвалушыны жеке директермен жеке куәліктің нөмірін білуі керек. Сатвалушыға бұл қажет емес, және өнімді. Кімге сататынымызды білу де біз үшін маңызды емес. Біз бөлшек саудамен ғана айналсамыз. Жеткізуші бізге тауарларды құжаттармен бірге келеді. Біз оларды растай аламыз. Темекімен және алкогольмен жасалған сияқты шот фактура жасалатын болады, дейді жеке кәсіпкер Ярослава Хорева. Бұл жаңашылықта ресми мәліметтерге сәйкес Евразиялық экономикалық одақ шеңберінде тауар айналымын соңына дейін бақылау үшін енгізіліп отыр. Бірақ қостанайлық кәсіпкерлер әр сатвалушыға, оның ішінде Қазақстанға жеткізілетін тауарларға ілеспе жүк құжат пен шот фактуралар жасауды артық деп санайды. Шынында да Ярослава Хореваның дүкенінде оның айтуынша тауарлардың 80%, оның ішінде тамақ өнімдері Қазақстанда өндірілмейді. Дүкендердің қожайындары жаңашылдықты іске асыру үшін айтарлықтай материалдық шығындар қажет болатынын айтады. Шағын дүкен дегеніміз қандай? Иесі әдетте көп жұмысты өзі жасайды. Міне, мен таңертең 10-нан түнгі 23:00-ге дейін осындамын. Жаңа рәсімдеу енгізілсе, осы құжаттамамен айналысуға мәжбүр боламын. Онда таңға дейін отырамын. Қызметкерлер алуға тура келеді. Ал бұл қосымша шығын, дейді жеке кәсіпкер Сара Сакетаева. Үйдің айналасындағы дүкендер иелерінің айтуы бойынша жаңа ережеден толық бас тарту ғана мәселені түбегейлі шешеді. Кәсіпкерлер басқа жолын көрмейді. Өйткені макарон өнімдерін немесе тазалағыш заттарды алуға келген кез келген сатвалушы өз құжаттарын қажетті қағазды толтыру үшін беруге дайын емес. Сатвалушылар дайын емес. Ковид уақытында маска енгізілген кезде жанжал болды. Адамдар жұмыстан кетті. Темекі туралы заң шықты. Сатвалушының қанша жаста екенін анықтау қиын болғандықтан куәліктерін сұраймыз, ал олардың бергісі келмейді, дейді жеке кәсіпкер Сәуле Армағанбетова. Үйлердің жанындағы дүкендердің иелері және олардың саны 100-ден асады, қазір белсенділік танытып, ведомстволар мен ұйымдарға хаттар жазуда. Интернетте петиция жазып, бұқаралық ақпарат құралдарына жүгінуде. Егер ештеңені өзгерту мүмкін болмаса, олардың кейбіреулері бизнестерін жабуға мәжбүр болатындарын айтады. Библиотерапия психологиялық мәселелерді шешу құралы ретінде Алтынсарин атындағы кітапханада дамуында кемістігі бар балаларға арналған әдеттегіден тыс сабақтар өткізіледі. Дәстүрлі емес тәсіл нәтиже береді және балаларға ұнайды. Кітап оқу мен шығармашылық ерекше балалардың қиындықтарын шешуге көмектеседі. Библиотерапия психологиялық мәселелерді шешу мүмкіндігі ретінде. Осындай өтінішпен көбіне балалар ғана емес, олардың ата-аналары да келеді. Ал кітапханашылар бұл жағдайда проблемаға сәйкес әдебиеттерді таңдай отырып, психолог ретінде әрекет етеді. Бұл бағыттағы жұмыстар бірнеше жылдан бері жүргізіліп келеді. Сонымен қатар дамуында кемістігі бар балаларды қамтиды. Дамуында ауытқуы бар балалармен бұл әдіс жақсы жұмыс істейді. Өйткені ерекше мүмкіндіктер болған кезде қиын тақырыптар туралы қарапайым сөйлесу керек. Ал біз оқитын кітаптар осындай нәрселер туралы, дейді Алтынсарин атындағы кітапхана бастығының орынбасары Сымбат Байгенжина. Ерекше қажеттіліктегі балаларға библиосеанстар өткізу идеясы жаңа емес, бірақ ол өзектілігін жоғалтпайды. Балалар сабаққа қуанышпен келеді. Біз бұл балалармен көптеген жылдар бойы жұмыс істеп келеміз. Бірақ бұқаралық іс-шараларды өткізуге тыйым салынғаннан бері біз сәл өзгеше форматта жұмыс істеп жатырмыз. Балалар екі топқа бөлініп, апта сайын библиотерапия элементтері бар сабақтарға келеді, дейді кітапханашы Ғалия Ищанова. Сабақ барысында балаларды кітаптармен таныстырады және естігендерін шығармашылық түрде жеткізуге шақырады. Бұл күрделі тақырыптар емес. Дамуында ауытқуы бар балалардағы кәдімгі оқиғалар мен құбылыстар туралы ой жүгірту оңай шаруа емес. Біз сабағымыздың барлығын кітаппен немесе басқаша түрде байланыстырамыз. Міндетті түрде сөреге әдебиеттер қоямыз. Мысалы, егер тақырып гүлдер болса, онда бізде кітаптар көрмесі, таңдалған әдебиеттер, әртүрлі техникада гүлдер қалай салу керек. Ал егер бұл қолөнер болса, әртүрлі техникада қолөнер қалай жасалатынын үйретеміз, дейді Ғалия Ишанова. Кітапханада екі тегін үйірме бар: оригами плюс және бейнелеу өнері. Шеберлік сабақтар тек дамуында кемістігі бар балалар үшін ғана емес, сонымен қатар барлығына да қолжетімді. Кітапханашылар кітап оқуға және өнерге деген сүйіспеншілікті балалық шақтан бастау керек деген сенімде. Осындай ақпараттармен бүгін хабарымызды аяқтаймыз. Аман сау болыңыздар.